Қытайдан шекара бұзып Қазақстанға қашып келген 6-шы батыр қазақ Тілек Тәбәрәкұлының соты 2020 жылдың 5-ші қаңтарында Алматы облысы Панфилов ауданы Жаркент қаласында өтпекші. Уақыты таңғы сағат 10. Атажұрт еріктілері өздерінің қолдаушыларымен бірге осы сотқа қатысып, Тілек Тәбәрәкұлының өзіне және оның туысқандарына демеу болмақшы. Осы сотқа қатысамын деушілер болса, Атажұрт еріктілерінің мүшесі Дәулетжан Шаймұранұлымен хабарлассын. Телефон 8-701-178-68-68. Ғалым Рақыжанұлының телефоны 8-771-455-90-90. Тілек Тәбәрәкұлы 89 жылдың 10 ақпанында дүниеге келген. Ол Қазақстанға бір жолата көшіп келген, ата-анасымен қауышу үшін құжаттарын Қытай билігі тартып алғандықтан шарасыздан, амалсыздан екі елдің шекарасын бұзып өтуге мәжбүр болған 6-шы қазақ. Ендіше қолдау көрсетемін дегендер, жоғарыдағы азаматтармен хабарласыңыздар. Қайталаймын: Дәулетжан Шаймұран 8-701-178-68-68, Ғалым Рақыжан 8-771-455-90-90. Уақыты 5 январ 2020 жыл. Таңғы сағат 10. Жаркент қаласының соты. Ал бірге бар, бірге жүреміз деушілер болса, Алматыдан Жаркентке баратын жаңа трассаның бойындағы Первомайка көпірінде таңғы сағат 5-те бізбен жүздессін.